Одан кейін жемқорлық мәселесінде өзінің қызметін пайдалана отыра өз пайдасына шешуге ешкім ақысы жоқ. Мен жер комитетінде отырмын ғой деп жерді жымқыра беруге оның ақысы жоқ. Кім қай жерде отыр? Қолдан кеп тұрғанда бас қалайын деген нәрсе ешкімнің ақысы жоқ ол нәрсеге. Білейік біз, бізді бір орынға тағайындаған болса, ол бізге аманат қып берілді. Ол аманат біз үшін. Оның сұрауы болады, жауабы болады. Халифа Омар үлгіде бізге ол жағынан. Ол кісі шамды жағып қойып, кітап қарап отырған еді, бір нелер жазып отырған еді, бір адам келді, сізден бір сұрағым бар еді, момындардың әміршісі деп келген еді. Оған не деп айтты, сен мемлекеттік мәселемен сұрайын деп жатсың ба, жоқ әлде жеке басыма қатысты сұрақ қойып келдің бе деді. Жоқ жеке басыма қатысты деген еді, а олай болса деді, сұрақты өшірді де, екінші сұрақты жақты. Ана кісі таң қалды, екеуі де бірдей сұрақ қой, жанып тұра бермеді ме, мынаны жақып қойған несі, ананы өшіріп деді. Ол кісі не деп айтты, мынау мемлекеттің сұрағы, мемлекеттік жұмысты атқарып жатқанда мен осыны жақып қоямын деді. Ал мынау өзімнің жеке айлығыма алып қойған шырағым, жеке мәселеме қатысты мәселеге де мен осын жақып қоямын деді. Яғни мемлекет затын өзімнің жеке басыма қолдануға ақым жоқ деп отырды. Қараңыз, сізге мемлекет машина беріп қойды, служебный машина. Ол машинаны алып, енді біз өз жеке басыма пайдалануға ақым жоқ екен да ол машинаны алып. Бала шағам тасы, продуктымды әкеп жүруге де. Ол машинаны көлікті мен не істеу керекпін тек қана мемлекеттің жұмысымен жүрген кезде ғана міну керекпін. Тапсырмасымен, мемлекет тапсырмасымен жүрмін, да соның жұмысымен істеп жүрмін ба, сол кезде мінеді екем, қалған кезде қоқ қояды екем. Өз машинамен мінеді екем, өзімнің тірлігімді өзім сол машинамен істейді екем да. Ойлап қарайықшы, солай болып отыр ма? Солай болу керек. Бізде берілген аманат ол аманат. Жеке басыма қолдануға ақым жоқ екен. Шырақтың өзін солай жасап отыр. Әділ болғандығы үшін абыроймен басшы болып отыр да Омар, халифа Омар. Абыроймен атқарып өтті, 10 жыл отырды ма, 10 жыл абыроймен атқарды. Момындардың әміршісі деген атақ сол кісіге ғана берілді, сол кісіден бастап, кейінгілерге сол кісі бастап берді атақты. Ол атақ момындардың әміршісі деген. Мұсылман болмаса да араздастық болса жүр Омарға барайық, жүр Омарға барайық деп айтатын еді, сол әділді шешші үкімді деп. Ана мұсылман адам өзі кері тартып әкімге бара салайық та деп тұрса, жоқ Омарға жүр халифаға деп жа. Себебі біледі, момындардың әміршісі әділ екен деген де. Көрдіңіз ба? Осындай қасиеттер болу керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деп айтты? Бір ағаш бар, мұсылмандарға өте қатты ұқсайды деді. Ол қандай ағаш деді? Адамдардың бәрі таңға ойлана бастады, ағаштар қарай бастады, жаңағы бізге ұқсайтын ағаш бар ма не деп та таппай жатыр. Алланың елшісі біз ол ағашты таппадық, ол қандай ағаш еді деп сұрады да. Ол құрма ағашы деді. Құрма ағашы мұсылмандарға қатты ұқсайды деді. Ол қысы жазы жоқтамайды, жап жасыл болып тұрады. Көмір қышқыл газын жұтып жатыр, оттегін шығарып жатыр, пайдалы. Ол жазда көлеңке, жапырағы әрдайым жайылып тұрады. Және де оның жемісі бар. Адамдар одан құстарда, малдарда, адамдарда барлығы жан жануардың барлығы пайда көреді одан. Және ол ағаш қоқыс тастамайды өзінен. Басқа ағаштар секілді жапырағын жерге тастамайды. Қоқыс жоқ ол ағашта. Ол жапырағы қураса не істейді? Бүйтіп иіліп өзінде қала береді. Кейінгі жапырақтар қурады ма, өзінде қала береді. Үсті жақсыл болып тұра береді. Оны адамдар барып өзі аралап алып тастамайынша, ол қоқысын өзінде ұстайды. Басқаларға жәбір бермейді ол ағаш. Яғни мұсылмандарға қатты ұқсайтын ағаш сол деді да. Негіз ол жерде ағашты айтқан жоқ. Мұсылманға не қылып жатыр, сипаттарын келтіріп жатыр ол жерде, мұсылман сипаттар. Қандай болу керек мұсылмандар? Әрдайым бізден адамдар жақсылық көру керек. Жоқ деген кезде жылы сөзімізді есту керек. Біздің қоқысымыз себепті біреулер азаптанбау керек.
Kınalmau kerek ol üçin. Mende Müslümanlar kanday bolatındarın Peygamberimiz Aleyhisselam mene tüsündürüp ötti de. Solay bolu kerek Müslümanlar. Mende Halife Umar'dın okiğası biz üçin öte ülken ölgülü okiğa.